Hayırlı gün dostlar, kaldarınız kalay. Bugün sabahımızda biz WhatsApp turalı aytamız. Yani WhatsApp'tağı xabarlaman kalay oku. Ol kalay. Misal, sizge bir adam hat jibered, xabarlama jiberedi. Misal, baykausuda boktusuz jiberip koyu mümkün. Sosun, onu der kezinde udalit, upsert de ölçüp tastaydı. Misal, sizge tağı da başka jaday bolu mümkün. Xabarlaman jiberdi. Bırak siz onu dəl uaqtında okuya almay qap. Кейін қолыңыз босаңыз телефонды ашып қарасаңыз, сообщение удалено деп шығып тұрады. Енді бізге қызық қой, бұл хабарламада не жазды екен деп. Көбіміз оқи алмай жатамыз. Адамнан сұрасаң айтпайды. Жай ашайын, нештеме дейсіз. Бүгін біз осылай өшіп кеткен хабарламаны қалай оқи алатынымызды көрсетеміз. Адам өшіп тастаған күннің өзінде де біз сол хабарламаны белгілі бір қосымшалардың көмегімен оқитын боламыз. Бүгін біз сіздерге осыны көрсететін боламыз. Енді қазір қалған техникалық моменттерді телефонның экранынан көрсететін боламыз. Сондықтан экранын алыстамаңыздар. Олай болса, қазір телефон экранына көшеміз. Кеттік. Сонымен біз бастайық. Яғни, сізге біреу WhatsApp-тан хабарлама жіберіп, бірақ сіз ашқан кезде осы сияқты өшіп тұрған сообщениені қалай оқуға болады? Мысалы, сізге біреу жіберді, сол кезде қолыңыз бос болмай қалып, кейін қарасаңыз осылай өшіп тұрады. Бірақ сіз оқи алмай қаласыз. Енді қызығы, сіз өшкеннен кейін де бұл хабарламаны оқи аласыз. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін жаңа Play Market-ке кіреміз де, Remove жоқ, What's Removed деп жазамыз. What's Removed міне. Содан кейін осыны орнатамыз. Орнатқаннан кейін біз қазір жазып көрсетеміз сіздерге. Қазір орнасын. Орнатқаннан кейін бір ұсақ-түйек баптаулар бар, соны жасаймыз. Содан кейін бұл іске қосылады. Міне орнап болды. Открыть деп басамыз. Сумына жерде міне начать дейміз. Сосын разрешить дегенді басамыз. Сосын мына жерде міне разрешено дегенді басамыз. Запрещено болып тұр. Мынау галочканы былай қоямыз міне. Міне разрешить деп басамыз. Сосын кері шығамыз. Содан кейін міне менде екі WhatsApp бар. Біреу бизнес WhatsApp, біреу жай WhatsApp. Екеуіне де галочканы қойып Далее деп басамыз. Сосын да сохранить дейміз. Сосын мына жерде разрешить доступ к всем файлам дегенде басамыз. Сосын кері шығамыз. Тағы да загрузка жүріледі. Қазір загрузка жүріліп болғаннан кейін тағы да бір ұсақ-түйек баптаулар шығады. Соны жасаймыз болды. Қазір күтейік. Міне, загрузка жүрілгеннен кейін бізге мынандай файлдарға рұқсат беруімізді сұрайды. Сосын сохранить деп басамыз. Міне, қазір ештеме жоқ. Енді бұны жаба тұрып, қазір WhatsApp-тан бірдеме жазайық. Мысалы, менде екі WhatsApp бар. Бизнес WhatsApp және жай WhatsApp. Қазір мен міне бизнес WhatsApp-нан бір хабарлама жазайын. Сәлем. Қазір қараңыздар. Міне, менің негізгі нөмеріме сәлем деген хат барды. Көрдік, бірақ біз оны оқыған жоқпыз. Содан кейін мынаны ар жақтан жіберіп жатқан адам өшіп тастайды. Удалить деп сияқты деп. Сосын мен көрмей қалдым да міне, аштым. Ашсам міне, данный сообщение удалено деп шығып тұр. Енді және біз сәлем деп жазған сөзді оқи алмай қалдық. Енді жаңа программаға кіреміз. Міне, What's Removed деген кіреміз. Сосын мына жақтан міне, Обнаружен дегенді бассақ міне, көрдіңіз бе? 3-тен 58 минут кеткенде сәлем деп жазды міне. Жарнамасы бар. Оны мән бермей қойыңыздар, жабасыласыздар. Міне, сәлем деп шығып тұр. Тағы да бір сөз жазып өшіп көрейік. Енді осы мынадан жазайын. Не хабар, не жаңалық деген сияқты. Қазір қарайсыздар. Міне, бұл хабарлама бару керек екінші адамға. Міне, не хабар деп шығып тұр. Енді мынаны өшіп тастаймыз. Енді мынаны барып қарасақ, өшіп тұр міне. Және қосымшаға кіреміз де, қарай қойсақ, шығады қазір. Міне, не хабар 359-да. Осы сияқты біреуден келген хабарламаны осылай оқи аласыздар. Видеоны оса лайк басып, пікір қалдырып, қолдап кетіңіздер. Бұл біздің арнаның дамуына үлкен әсері бар. Тағы да қосымша сұрақтарыңыз болса жазыңыздар. Біз сіздерге қуана-қуана жауап береміз. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.